алхамдuлиллаh vaсалату vasсаляm әла расulилла мухаммaдин vaaлa alhи а уа алла қасиетті қадір түніне де аман жеткіздің өзіңе шексіз шүкірлік айтамыз уа жаратқан ием ұлы құдіретіңмен осы түні құран аятын түсірдің қадыр кеші мың айдан хайырлы деп баяндадың уа жамағат түндердің төресі мың айдан қайырлы қадыр кеші сансыз сауапқа кенелетінгес. кез жерге түсіп жер бетінде береке орнап жүректер иманға шаттыққа толып адамзат баласы ерекше ізгі сезімге бөлінеді қадірі мол қадір түнінде алладан шынайы үміт етіп намаз оқыған сізбен біздің өткен қате күнә кемшіліктеріміз кешірілмек ендеше сауаптан құр қалмайық бауырлар пайғамбарымыз мұхаммад алейхи хадис шәрифінде алла тағала қадір түнін менің өмметіме сыйлық етіп берген мұндай нығмет бұрынғы үмбетке бұйырмаған деп сүйіншілеген сонымен қатар тағы бір өсиетінде алла тағаланың мың айдан қайырлы түні бар кім сол түннің сауабынан жақсылығынан шет қалса барша сауап жақсылықтан құр деп қасиетті кешті бейғамдықпен өткізбеуге үндеген бауырларым әпке қарындастарым бұл түнді бос сөзбен бос амалмен өткізбей құлшылықпен құран оқумен алланы көп еске алумен мол дұға жасаумен өткізейік бірде хазіреті айша анамыз пайғамбарымыздан «Ва алланың елшісі егер қадыр түніне жетсем қандай дұға жасайын деп сұрайды сонда екі дүниенің саруары, Аллахумма инна ка кәрим, афуа, фа анна деп айтады бұның мағынасы уа алла сен тым кешірімдісің кешіруді жақсы көресің мені де кешіре көр деп дұға жасауды үйреткен қадірлі жамағат осы кештегі барша тілек ниеттеріңіз қабыл болсын дұға құлшылықтарыңыздың сауабын алла екі дүниенің жақсылығымен нәсіп етсін ұлан ғайыр даланы мекен еткен ұлтымыздың жақсылыққа ұмтылған жұртымыздың барша дұғасы қабыл иманы кәміл болғай тәуелсіз еліміздің тұғыры биік бірлігі бекем болсын әмин